саламатсыз ба? Батыс Еуропа елдерінің сыртқы саясаты 1945-1991 жылдардағы пәні бойынша дәріс тақырыбы 1945-1991 жылдар аралығында Франция. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Францияның соғыстан кейінгі сыртқы саясатының негізгі бағыты және экономикалық саяси жағдайы. Екінші сұрақ. 4-ші және 5-ші республика ерекшеліктері. Үшінші сұрақ. 20-ші ғасырдың 60-70 жылдардағы Францияның ішкі және сыртқы саясаты. 4-ші сұрақ. 20-ші ғасырдың 80-90 жылдардағы Францияның ішкі саяси дамуы. 5-ші сұрақ. Әлемдік қауымдастықтағы Францияның алатын орны. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынылып отырған дәріс тақырыбы бойынша Францияның соғыстан кейінгі сыртқы саясатының негізгі бағыты және экономикалық саяси жағдайын мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. 20-шы ғасырдың 60-шы, 70-шы, 80-шы, 90-шы жылдардағы Францияның ішкі және сыртқы саясаттағы бағыт-бағыттарын, әлеуметтік саладағы жетістіктер мен кемшіліктерін, осы елдердің өзара қарым-қатынастарында жалпыға бірдей болған үдерістер мен мәселелерге айқындауда көптеген тарихи зерттеулер мен құжаттарға, ғылыми әдебиеттерге сүйендік. Әлемдік қауымдастықтағы Францияның алатын орны туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, студенттерін дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Францияның соғыстан кейінгі сыртқы саясатының негізгі бағыты және экономикалық саяси жағдайы. Құрметті студенттер, слайдта картаға, Францияның картасына назар аударыңыз. Слайдта көрсетілген Францияның мемлекет бойынша шекарасы, содан кейін Францияның астанасы Париж қаласы. Назар аударыңыз. Қарсыласу қозғалысы Франциядағы соғыстан кейінгі партиялық саяси жүйенің қалыптасуы мен жаңа конституцияның сипатына өте үлкен әсер етті. Уақытша үкіметтің құрамына қарсыласуға қатысқан негізгі саяси партиялар, олар деген коммунистік партияның, социалистік партияның, католиктер партия, халықтық республикалық қозғалыстың және басқаларында өкілдері енді. Үкіметті Азат Франция қозғалысының басшысы генерал де Голль басқарды. Құрметті студенттер, осы слайдта генерал Шарль де Голль туралы қысқаша сипаттама берілген. Шарль Андре Жозеф Мари де Голль 22 қарашада 1890 жылы дүниеге келген, 9 қараша 1970 жылы қайтыс болған. Француз генералы, мемлекет қайраткері, 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде француз ұлт азаттық қозғалысының көсеміне айналды. 5-ші республиканың негізін қалаушы және оның тұңғыш президенті. 1959-69 жылдары. Францияның экономикасын қалпына келтіру жылдары. 1948 жылы өнеркәсіп өндірісі соғыстан бұрынғы деңгейге жетті. Жаңарту мен қайта құрудың бірінші жоспары Моне жоспары деп аталған, міндетті түрде болмағандығына қарамастан, француз экономикасын дамытуда маңызды рөл атқарды. Осы слайдта құрметті студенттер Жан Моненің бейнесі көрсетілген. Жан Моненің жанару немесе құлдырау деген сөзі оның жоспарлау жөніндегі бірінші бас комиссар лауазымдағы қызметін сипаттап берді. Бірақ саяси тұрақсыздық, отаршылдық соғыстар, сыртқы саясат жолдары туралы мәселелер бойынша қоғамдағы алауыздық елдің экономикалық және әлеуметтік дамуын жоспарлап,
дәйектілікпен іске асыруға бөгет болды. Құрметті студенттер, Жан Моне, француз қызметкері, мемлекеттік саясаткер, экономист, осы Европа одағының негізін салаушы бірі болып есептеледі. Осы слайдта Францияның саясаткерлері көрсетілген. Осы Жан Моне, Жорж Помпиду, Жак Ширак, Валери Жескан Д'Естен, Шарль де Голь, Франсуа Миттеран. Назар аударыңыз. Жан Моне 1888 жылы дүниеге келген француз экономист және финансист. Париж келісіміне қол қоюға Европа одағының қалаушы негізін бірі. 1979 жылы қайтыс болған. Валери Жескар Д'Естен, француз мемлекет қызметкері, Францияның президенті 1974-1981 жылдары. 1947 жылы мамырына дейін үкімет үш басты партияның келісімі негізінде құрылып келді. Сол уақыттан бастап 4-ші республика құлағанға дейін үкімет бірнеше партияларын одақтасуына негізінде құрылып келді. Көп партиялық режимнің тұрақсыздығының себептерінен бірі болды. 12 жыл ішінде 15 үкімет ауысты. Республиканың жылдан жылға тереңдеп келе жатқан дағдарысының екінші бір себебі бұл елдің билеуші топтарын 1946-54 жылдардағы Вьетнамда, 1954 жылдан Алжирде жүргізген отаршылдық соғыстары болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Алжир көрсетілген. Алжир мемлекеті 1962 жылы Алжир мемлекеті тәуелсіздік алады. Алжир дағдарысы. Шын мәнісінде 4-ші республиканың дағдарысы үздіксіз жүргізілген отаршылдық соғыстарда анық көрініс тапты. Қоғамдағы алауыздық, негізгі партияларының қатарында келіспеушіліктер, ультра отаршылдық пен жаңа отаршылдықты жақтаушылар тарапынан шықты. 1958 жылы басында Алжирде жеңіске жетуге қабілетті күшті билік орнатуда талап еткен ультра отаршылдар тарапынан қастандық дайындалып жатты. Қастандық ұйымдастырушылар елде тәртіп орнатуға күші келеді деп генерал де Гольді билік басына шақыруды талап етті. 1958 жылы 13 мамырда олар Алжирде бүлік шығарып, билікті де Гольге беруді талап етті. Бірінші маусымда ұлттық жиналыс генерал де Голь үкіметіне сенім білдіріп, оған төтенше өкілеттіліктер беріп, жаңа конституция жасауына келісті. Осыдан соң ұлттық жиналыс өз қызметін тоқтатты. 4-ші республика кезеңі осылай бітті. 1960 жылы Францияның Африкадағы 14 отарына тәуелсіздік берілді. Ультра отаршылдардың қарсылығын жеңіп және Алжирдегі әскер басшыларының бөлігін басып, генерал де Голь Алжир республикасымен келіссөздер бастады. Сөйтіп, 1962 жылы наурызда Эвиан қаласында Алжирге тәуелсіздік беру туралы келісімге қол қойылды. Құрметті студенттер, осы слайдта Франция мемлекетінің президенттері. Жоғарыда айтып кеткен Валери Жескан Д'Естен, Франсуа Миттеран, Жак Рене Ширак, Николя Саркози. Назар аударыңыз.
1970 жылдары Франциядағы партиялық саяси күштердің қайта топтасуы басталды. 7 жылдық мерзімге Францияның президенті болып Жескар Д'Эстен сайланды. Осы слайдта Валери Жескар Д'Эстендің бейнесі көрсетілген. Ол тәуелсіз республикашылдар тобының және олармен бірігіп, француз демократия үшін одақ деп аталған басқа да ұсақ партияларын бірлестігінің басшысы болатын. Валери Жескар Д'Эстен француз мемлекет және саяси саясаткер, қызметкер, француз республикасының президенті, 5-ші республиканың 1974-1981 жылдары. Назар аударыңыз. Премьер-министр қызметіне республика қолдау көрсету бірлестігі деп аталатын басқа саяси партияның басшысы Жак Ширак тағайындалды. Осы слайдта Жак Рене Шырактың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 4-ші республика тұсында пайда болған көп партиялық жүйе 1970-90 жылдары екі басты оңшыл және солшыл партияларын құсүйектің жүйесімен ауысты. Жак Рене Ширак 1932 жылы дүние келді Париж қаласында. Француз саясаткер. Францияның президенті 1995 жылдан 2007 жылға дейін. Екі рет премьер-министр болған. Париж қаласының мэрі. Президенттер Валери Жескар Д'Эстен, Франсуа Миттеран, Жак Ширак бірінен соң бірі либералдық, солшыл және оңшыл саяси ағымдарының атынан өкілдік етті. Осы слайдта Франсуа Миттеран бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Франсуа Миттеран 26 қазан 1916 жылы дүниеге келген Жарнак қаласында. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде 1946 жылы жарақаттанып пленге түскен. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін саясатқа келіп, 1946 жылы депутат болып Невер қаласында, 47 жылы Демократический социалистический союз сопротивления деген осы топқа кірді. Франциядағы 4-ші республика кезінде министр болып қызмет атқарған. 71-81 жылдардағы социалистік партияны басқарған. Әлемдік қауымдастықтағы Францияның алатын орны өте зор. Қазақстан-Франция қарым-қатынастары тарихы 1992 жылдан басталады. 1992 жылдың 7 қаңтарында Француз Республикасы Қазақстан Республикасын мемлекеттік егемендігін мойындады. 1992 жылдың 25 қаңтарында дипломатиялық қатынастар орнатылды. Қазақстан-Франция қарым-қатынасының негізгі принциптері 1992 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Францияға сапары барысында қол қойылған Қазақстан мен Франциясының достық, өзара түсіністік және ынтымақтастық жөніндегі келісімі мазмұнында көрініс тапты. Франция экономикасы дүниежүзілік шаруашылықтан ажырамас бөлігіне айналған. Сыртқы сауда экономикалық өрлеуге негіз болып отыр. Оған он сальды тән. Француз іскер топтары батыс, Еуропа елдермен, Африканың дамушы елдеріне қаржы экспортын жүзіге асырады. Өз кезінде француз экономикасында АқШ,
Жапония, Европа одағының елдерінің қаржысы айналымға түседі. Шетел қаржысы негізінен ел жаңа даму мүмкіндігі зор салаларға тартыған. Сырты экономикалық байланыстарда дамушы елдерге экономикалық көмек айрықша орын алады. Құрметті студенттер, осы слайдта Париж қаласындағы Эйфелева башня көрсетілген. Назар аударыңыз. Франция халықаралық туризм орталығы болып есептеледі. Қазіргі кезде Франция жылына 77 миллиондай шетел туристерін қабылдайды. Елдің сыртқы экономикалық байланыстарын дамытуда туризмнің маңызы өте зор. Өнеркәсіптің жаңа салаларының дамуы 20-шы ғасырдың екінші жартысына сәйкес келеді. Олардың қатарына аэроғарыштық, электр техникасы мен электроника салалары жатады. Соңғы жылдары ғылыми зерттеу жұмыстарына жұмсалатын шығынды азайту және халықаралық нарықтағы бәсекеге төтеп беру мақсатында Еуропалық одақ аясындағы ынтымақтастық артып келеді. Оның айқын мысалы ретінде Франция, Ұлыбритания, Германия қатысқан Аэробус А300 аэробусы осы ынтымақтастықтың нәтижесі деуге болады. Аэроғарыштық өнеркәсіптің кәсіпорындары Париж округі мен Тулуза, Бордо қалаларында орналасқан. Оның өнімдерінің жартысы экспортқа шығарылады. Мемлекеттік аэроспасиаль және Снекма компаниялары шетел компаниялармен бірге ішкі әуе тасымалына пайдаланған Каравелла, Конкорд реактивка ұшағын және тікұшақтарын жасайды. Сонымен қатар дүние жүзінің көптеген елдері Францияның Мираж, Мистер, Рафаль тәрізді әскери ұшақтарын сатып алады. Ғарыштық техника жасау бағытында бірлескен жобалар жүзге асырылуда. Құрметті студенттер, осы слайдта Францияның көрнекті архитектуралық памятниктер, ескерткіштер көрсетілген. Назар аударыңыз. Аэротехника және электроника саласы автоматтандырылған басқару жүйелері мен телекоммуникация құралдарынан бастап, тұрмыстық техникаға дейінгі алуан түрлі өнімдерді Франция мемлекеті шығарады. Бұл саланың кәсіпорындары барлық ірі қалаларда және Шебур, Кан, Тур тәрізді мамандандырған шағын қалаларда бар. Электронды техника жасау саласында Томсон телекоммуникация саласында Алькател Альстом электр құралдарын жасауда Легран фирмалары жетекші орын алады. Құрметті студенттер, осымен бүгінгі лекцияда дәріс сабағымыз аяқталады. Бекіту сұрақтары назар аударыңыз, силабуста көрсетілген. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбының ұсынылатын әдебиеті назар аударыңыз. Назарларыңызға өте көп рахмет. Дәріс аяқталды. Сау болыңыз.